Алматыда жаппай вакциналау қарқынды жүріп жатыр. Науқан басталғала 252 мыңнан аса адам екпе жасатты. Әсіресе, ет білдірушілер арасында 60 жастан асқан қарт кісілер көп. Толығырақ Назгүл Әмірбек тарқатады. Шахарда коронавирусқа қарсы екпе алғандар саны 252 431 адамға жетті. Енді қазақстандықтар үш препараттың ішінен коронавирусқа қарсы вакцинаны таңдау мүмкіндігі бар. Жалпы 25 сәуірден бері 2967 адамның таңдауы Казвак вакцинасына түскен. 3 мамыр күні қытайлық Шинофарм вакцинасының 15 дозасы жеткізілген. Оның бірінші компоненті 1048 адамға егіліпті. Біз қазір 5-ші клиникалық аурухананың 2 пунктіндеміз. Мұны таңғы 8-ден бастап 129 адам 2-ші және 1-ші компонентті қабылдаған. Дәрігерлер ауруханада жаппай вакцинацияның деңгейі жоғары екенін атап өтті. Мұнда тіркелген 34 мың науқастың 12 мыңына екпе салынған. Бұл ретте вакцинация ерікті негізде жүзеге асырылады. Ал тұрғындар Спутник V, Казвак және Хаят Вакс екпесін таңдай алады. Проверку они проходят. Ең алдымен сауалнаманы толтыру кезінде олар барлық ауруларды көрсетуі керек. Егер қандай да бір күрделі аурулар, мысалы, онкология, қант диабеті болса, біз ол науқастарға маманмен кеңесуді ұсынамыз. Маман вакцинацияға рұқсат беру туралы шешім қабылдайды. Немесе, бізде емдеу курсынан өткіземіз. Содан кейін ғана екпе қабылдау, немесе мүлде қабылдамау туралы кеңес беріледі. Бүгінде елімізде егіліп жатқан вакциналар қауіпсіз әрі толық тексеруден өткен. Сондықтан дәрігерлер аурудың алдын алу үшін әрі жаппай иммунитет қалыптасу тастырудың жалғыз жолы вакцина алу екендігін айтады. Ал екпе салдырған алматылықтардан ешқандай шағым болмаған. Бүгін осы 5-ші поликлиникаға келіп тұрып, осы вакцина алу үшін келіп отырмын. Жаңа бірінші компонентін алдым, Спутник V-дің. Әр адам өзі үшін, өзі туған туысын, балалар үшін істеу керек. Мен өзімді және туған туысқандарымды індеттен сақтау үшін екпе ектірдім. 12 сәуірде 1-ші компонентті, 2-ші компонентті 3-ші сәуірде еккіздім. Менің телефонымда қазір вакцина алғаным туралы паспортымда бар. Айта кетейін, бүгінгі таңда мегаполиста 214 вакцинация пункті жұмыс жасап жатыр. Ал 315 бригадаға 1282 медицина қызметкері жұмылдырылған. Назгүл Әмірбек, Ғани Қалауов, Алматы телеарнасы.